Жапония сынасында 9-шы Токио марафоны бастау алды. Дәстүрлі жарысқа биыл 35 мың адам жиналды. Әуесқой және кәсіпқой спортшылардан бөлек олимпиада чемпиондары да жүгіруге қатысты. Олардың қатарында Уганда желаяғы Стивен, Кипроти және эфиопиялық Тики Гелана бар. Қатысушылар 40 шақырымдық жарыс жолын жүгіріп өтулері тиіс. Марафон Токио мэрі ғимаратынан басталып, Токио шығанағындағы аралдардың бірінде аяқталады. Спорттық шараның қауіпсіздігіне 6 мың тәртіп сақшысы жұмылдырылған. Бұл өткен жылдармен салыстырғанда 2 есе көп.